Ассалаумағалейкум, қазақ елі, есен амансыңдар ма? Мына кеше Қырғызда уже заң шығарды. Тойды сағат 10-ға дейін жүргізу. Бұрын Өзбекте болды, сағат 10-ға дейін жүргізеді, 10:30-да уже келеді, 10:30-да тарқау керек. Сондай бізде де шек қойылу керек, соларға қарап. Әйтпесе бір той деген регламентін қысқарту керек қой, той болмайды, той тоқтату керек, анау мынау деп шапқылап отырады. Ол той енді қалай бермей тұра аласың, енді той беру керек жерлер болып қалады, келін сүресің, қыз сатасың. Белгілі жастарға шығып отырғандар бар, енді ол немересін сүндеттендіріп той беретін де бар. Аңсаған армандарым ой деп. Оған қарсылық білдірмеу керек, бірақ регламентін азайту керек та оны. Например, екі тамақтың керегі жоқ, менің ойымша да. Бір тамақ болады, үйіңде күнде екі тамақ деп жүрген жоқсың ғой түнде. Бір сол бешбармақ болады сол. Сағат уже 6-да, 6-да басталу керек та. Конкретно сағат 6-да бастап жіберу керек уже. Содан кейін 8-дерде тамағын жеу керек. Сағат 9-да шайын іш болды, 10-да қайт. Тарқату керек оны. Бірақ енді ол жестко қылып жіберді қырғыздар, сағат 10-ба 10 деп. Оннан өзбектер бәле ғой, көрдің бе? Халықтың да жағдайына қарайды, өзінің жағдайына қарайды. 10-да тарқайды, 10-да тоқтайды, той шығады уже, 10:30-да. Бардым ғой, мен талай тойына бардым өзбектердің. Сағат 10 болды уже, бірақ сағат 6-да бастайды. Біздегідей ол ортаға шұбырып шығып, бір 2 сағат билеп келің, сүйреп келің, билемеген деген ондай сөз жоқ. Тілек бір 2-3 бір сыйлы адамдарға ғана, жас үлкен қонақтарға ғана береді, бұған басқа ол біздегідей ол құда айтсын, құдаша айтсын, құдағи айтсын, ондай бір сен айт, мен айт жоқ. Өзі асып кетсе бір 4-ақ рет тілек болады, 4 кісі айтады тілек. Бұғаны бізде ол сүйреп жүргені бірін-бірі. Кейбір жерлерінде дастарханның басына апарып береді, столда отырған жерде асаба секіріп жүгіріп барады да, сондай пәленшеге тілек айтып беріңіз дейді. Солардың тілегіменен уақыт тұтады ол. Бізде уақыт созу керек қой, тек уақыт созу бізде бар нәрсесі. Керек емес ойындарды ойнатып, жаңа қыздар жалаңаштандырып, шешіндіріп болмайтын қылықтар жасап жатыр да. Көп ойнаған бір жылдар дейді ата-бабада. Сондай Алла сақтасын, асыға кете бермейік. Рабайменен бір жөніменен беру керек той бергенде де. Әйтеуір осы далбаса деп 100 рет қажылыққа барып қайттым, мен 4-ші қатын алып жатырмын, 3 қатының басын қосам деген ондай нәрсе тоқтату керек. Итіне той бергендер болды. Қадірлеп білуіміз керек, қадірлемізді. Қазір өзіміз өмірімізді қадірлеп білейік, қатарымызды, заманымызды, уақыт